елімізде отыздан аса әкім мен олардың орынбасарлары пара алды деген күдікпен ұсталды бұл туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігінің баспасөз қызметі хабарлады павлодар облысы ақсу қаласы қалқаман ауылдығы округінің әкімі бас маманмен бірігіп әкімдік ғимаратына төлем терминалдарын қою бойынша келісімшарт жасасу кезінде 50 мың теңге пара деген күдікке алматы облысы байсерке ауылдық округі әкімінің бұрынғы орынбасарына қызметін асыра пайдаланды деген айып тағылып отыр сондай ақ атырау облысы аудан әкімінің орынбасарымен мен құрылыс бөлімінің басшысы бопсалап пара үшін сотталды ақмола облысы аршалы ауданы жібек жолы ауылдық округінің әкімі 300 жүз паралған теңге үшін 23,4 миллион теңге айыппұл төледі